Дәмеш ана болса 80-ге таянған шағында өмірден өтті. Қашан көрсеңіз де көпті көргендігін білдіртіп, келіндеріне ақ батасын берумен болыпты. Әсіресе үш бірдей тұла бойынан жарып шыққан сәбиін абысынының кеудесіне салған өлсіміне көңілі ерекше болатын. Ата-ананың разылығын алу болашағыңа жол ашады деген қазақ даналығы айна қатесіз. Гүлсім ананың да алдына келді. Ақ жаулықты әженің осындай тағдырын естігенімізде несіне жасырайық, басында сенбедік те. Ол кісінің даналығы мен ақылының алдында бас имеу мүмкін еместей. Келін тәрбиелеудегі үлгісі бір төбе. Бала-шағасының ауызбірлігі, қара шаңырақ ұстаудағы береке әженің аялы алақанында тербеліп тұрғандай көрінді. Әжеймен болған сәл уақытта оның ретсіз сөйлеп, бостеке әңгіме айтқанын байқамадық. 80-нен асқан жасында көргенділігін көрсетіп, бізге де ақ батасын берді. Өмір өтпелі. Сіз қаласаңыз да, қаламасаңыз да, уақыт өз ізін салады. Әйтсе де сол Алланың берген ғұмыр жасын салиқалы өткізгенге не жетсін. Қорыта келе айтарымыз, адамның тағдыры тек өзіне байланысты екен.